Бұл өмірде алуан адамдарға жолығамыз. Осы барыстағы кейбір қарым қатынас қызу мереймен басталады да, соңы сұйқылдап, ат атақсыз аяқталып жатады. Ал кейбір қарым қатынас қарамаққа қарапайым көрінгенімен, мән мағыналы жалғасып жатады. Біз үнемі ауыртпашылықты бастан кешіріп, бірге көтергеннен кейін барыс келісте тым зорланудың қажеті жоқ екенін, тек жайлы сезілсе ғана болатынын аңғара аламыз. Әбден толысқан достық сүйіспеншілікте орынды сыпайылық өмір сүреді. Достарыңызбен тым жақын жүрмесеңіз де, олардың бастан аяқ жаныңызда бар екенін сезіне аласыз. Олар үнемі хабарласып тұрмаса да, сізді бір сәтте де есінен шығармайды. Қасыңызда жүрмегенімен, сізден қол үзбейді, сізден алыстамайды, сізді қимайды. Міне, осындай достар мейлі қай кезде болсын бір біріне ең сенімді серік бола алады.